Шымкентте цифрландыру бағытындағы жұмыс қарқынды. Ағымдағы жылы Әл-Фараби ауданына қарасты Забадам елді мекен оптикалық желі арқылы сапалы интернетпен қамту ісі жоспарланған болатын. Осыған орай басқарма тарапынан жеке инвесторлар тартылды. Қазір шаһардан шалғай жатқан шағын ауданның 75% талшықты ғаламторға қосылып үлгерді. Забадам елді мекенінде 5000-ға жуық халық бар. Сапалы интернетке қосылу арман болып жүрген жұрттың бүгін қуанышында шек жоқ. Өркениет игілігін көрген халық байланыс құралдарымен қатар үйдегі көк жәшікті де осы оптикалық желіге жалғады. Сөйтіп бас артық шығыннан арылды, әрі сапалы интернетке қол жеткізді. Біз кіргізгенімізге көп бола қойған жоқ. Осы бүкіл Забадамның үйлер кіргізген соң бізде солардан біліп, осы жылдамдығын ескеріп, үйге кіргіздік жақын арада. Тек телефон ғана емес, на телевизор, басқа да телефон, үш қызметті бірге атқара дегенді бұл. Қанша телефон қоссақ та ешқандай загрузка болған жоқ. Бізге өте ұнады, кейінде де жұмысты тиянақты орындады, келді, біз қалай ойымыздағыдан жүзеге асып кетті. Кең жолақты интернет желісін тарту үсіне инвесторлармен келісім жасалды. Бұл аймаққа жауапты спецавтоматика сервис компаниясы талшықты ғаламтор жүргізуге 50 миллион теңге көлемінде қаржы жұмсаған. Қазіргі таңда Сәуле мөлтек ауданында 3000 абонентке дейін бізде жағдай жасап қойдық, бірақ қазіргі таңда қосылған соның 40% ғана қосылды. Сұраныс өте көп, адамдарға бұл қажет, түсінген адамдар өте енді-енді түсініп келе жатыр. Өйткені бұл GPON система, именно бұл интернет, оптикалық интернет енді тарап жатқан соң адамдар енді түсініп жатыр. Ал миллионды шаһар сапалы интернетке мұқтаж аймақтардың көшін бастап тұр. Мамандардың айтуынша Шымкентте талшықты интернет жолағын тартумен айналысатын бірде-бір компания жоқ. Қазір шаһарды кең жолақты ғаламторға қосу жұмыстарына маңғыстаулық инвесторлармен меморандум түзілген. Бұл іске мемлекет тарапынан қолдау көрсетілсе, мәселе әлде қашан тез шешілер еді, дейді цифрландыру басқармасының басшысы. Мобильник интернет 30 болған оның алында. Енді қазір бізде 22 елді мекен қалды. 22 елді мекенге базалық станциялар орнатсақ, Кисел бар, Билайндықтың 2023-2024 жылы 100% қамтимыз мобильдік интернетпен. Ал талшықтық оптикалық байланыс, енді бұл өздеріңіз білесіздер ғой, бұл судан да, светтен де, бүкіл коммуникациядан жүргізу қымбатта мынау талшықтық байланыс. Оптикалық байланыс. Бұл өте қымбат тұрады. Бұл инвесторлер өз есебінен, өз қаражатынан жасап атыр. Енді қазір бірнеше елді мекендерді қосты. Енді сәл күш жинап алып, мынау адамдарды осы абонирование қосылтып, ары қарай бәрін жасап тастаймыз дейді. Қазір жауаптылар Бадам 1 және Қарабастау елді мекендерінде де интернет жүргізу бойынша жұмыстарды қосат қарып жатыр. Ал келер айдан бастап Қазығұрт және Құрсай елді мекендеріне талшықты оптика желісін жүргізу жұмыстары басталады. Интернет жылдамдығы секундына 20 мегабит. Кең жолақты интернет желісіне қосылу үшін Шымкент кезет немесе 7705-783-06-80 нөмір арқылы өтінім қалдыруға болады. Құсынат Қалмырзақ, Зөркен Жалбиев, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.